Халқымыздың тума таланттарының бірі ақын, әнші, сазгер Әсет Найманбаевтың құрметіне арналған «Інжу маржан» атты дәстүрлі ән орындаушылар байқауы өтіп жатыр. 6 жыл қатарынан өткізіліп келе жатқан өнер бәйгесі биыл республикалық деңгейге көтерілді. Қазақ даласында ұлттық өнерді ұлықтап жүрген ұл-қыздар Семейдің сахнасында бас қосып, Әсеттің әнін қалықтатты. Әсет Найманбаев атындағы байқауға дәстүрлінің жанашырлары жиналды. Еліміздің әр түкпірінен келген өнерпаздың арасында Қытайдан ат арылтып жеткендер бар. Сахнада сайысқа түскен 25 жас әншінің әншілігін қазылар алқасы қалт жібермей тыңдады. Әр жерде әркім өзінің бұрыннан келе жатқан дәстүрлі өнерін дәріптеуші сал-серілерін бүгінгі ұрпаққа дәріптеу арқылы сол өнерді болашаққа қарата апаруға жол ашып жатыр. Осындай қолдау жиірек көрсетіліп тұрса, мен ойлаймын, бұл өнеріміз мәңгілік болатынына сенімдімін. Өнер байқауының мәні әнші, сазгер Әсет шығармашылығын насихаттаумен қатар дәстүрлі өнерді дамыту. Бастысы жас жеткіншек ұрпақтың санасына сіңіріп, ұлттық құндылықтың қадір-қасиетін арттыру, дейді қатысушылар. Сондай бір тоқырауда жүрген кезде осындай бір әншілердің басын қосатын бір үлкен бөркіміз аспанға тұмандататын осы бір шейін осындай. Әсет атамыздың әндерін жаңғыртып, өшкеніміз жаңғырып, мүлгеніміз тіргендей болып жатыр міне. Әншілер Әсет әнін Семей жерінде 2 күн бойы әуелетеді. Құлақ құрышын қандырып, көрерменді киелі өнердің Кәусар бұлағынан сусындатқандардың ең үздіктері Әсет Найманбаев атындағы арнайы сыйлықты қанжығаға байламақ. Ержан Жақып, Анатолий Тернов, Қазақстан ұлттық арнасы, Семейден.